Баланы сатып алу. Өмірге келген балалар бірінен соң бірі шетіней берсе, келесі туылған баланы біреуден сатып алады. Мұндайда дүниеге келген сәбидің үйіне бір кісі келеді де, сен менің баламды ұрлап алыпсың, бер өзіме, деп ата-анасының қарсылығына қарамай оны тартып алады. Содан бір-екі күннен кейін өз ата-анасы баланы сатып алады. Баланы алған кісі сәбиді керегенің астынан береді. Сөйтіп, үй иелері баланы сатып алдық деп есептейді. Мұның басқа жолдары да бар. Мысалы, бала ұзақ өмір сүру үшін оны 7 кемпірдің аяғының арасынан өткізеді. Жалпы, қазақ халқы баланы өсіруді бақыт деп санаған. Сол үшін де әрқашан балалы болуды армандаған.